Шымкенттіктер алғаш рет Еврокубок аясындағы ойынның куәсі болды. Ордабасы командасының футболшылары жергілікті жанкүйерлердің сенімінен шығу үшін кездесуді шабуылдармен бастады. Ал Израильдің Бейтар ұжымы болса қарымта шабуылдар көмегінде гол соғу әрекетінде болды. 5-ші минутта Александр Гейнрихт есепті ашуы мүмкін еді, бірақ қорғаушылар оның соққысына тосқауыл болды. 25-ші минутта Азат Нұрғалиев айлакерлікпен пенальтиге әрекет жасады деп төрешіден сары қағаз алды. Араға 2 минут салып Гейнрихтің ұзақтан бағыттаған соққысы қақпаға дәл бармады. Бірінші бөлімде қақпаларға гол соғылмады. Кездесуде өзге елдің бапкерлері де тамашалау үшін келгенін айта кетсек. Кездесу аптап ыстық уақытында өтіп жатқаны қос команда футболшыларына кері әсерін тигізуде. Бірақ ойыншылар мүмкіндікті нәтижелі аяқтау үшін жылдам әрекет жасап жатыр. Ордабасы футболшыларының өз алаңында гол соғуына сенемін. Үзілістен соң Ордабасының футболшылары ел намысын қолдан шығармау ниетінде жылдам шабуылдарға көшті. Бірақ Бейтар аяқ топшылары қорғаныста осал емес екендіктерін көрсетті. Ойын есебі 0-0. Қарымта кездесуі 9-ші шілде күні Иерусалим қаласындағы Teddi стадионында өтеді. Бәсекеден соң қос команда бас бапкерлері қатысуымен баспасөз мәслихаты болып өтті. Бәсеке күтілгенде қиын өтті. Ордабасы құрамы қазір де өте жақсы ойын көрсетіп келеді. Азат Нұрғалиев, Александр Гейнрихт, Jena Qayrat Ashirbековтың әрекеттері маған ұнады. Өз алаңымызда жеңіске жетуімізге сенемін. Шәкірттерім екінші таймда жақсы ойын көрсетті, бірақ гол соғып жеңіске жету үшін бізге тәжірибе жетіспеді. Қарымта ойында нәтижемен оралуға тырысамыз.